Бір қызықты көрсетейін сіздерге. Мынау қазақша жазылған мақала, қазаққа жасалған қастандық деп аталады. Пәлен деген жазушының ұрпағы орыс болып кеткен, түген деген ақынның балалары қазақшадан хабарсыз екен деп жатамыз ғой дейді. Енді соны орысшаға аударайық. Мы говорим, что поколение писателя Полена стало русским. Дети поэта Тугена не знают казахского. По ходу дела мы становимся более русскими. Как? Что же мы делаем, которые не заглядываем вперед и пеняем на свои мертвые тела давно, деда? Осыны аударып оқыған орекелерін таңғалып жатқан шығар. Мыналар қалай-қалай мақала жазады деп. Баяғыда сүйегі құрап қалған деген аударғандарын көрдіңіз ғой. Google переводчиктің.